Қытайда белгісіз біреулер үш адамды пышақтап өлтірді. Оқиға елдің Хунань провинциясының Чанша қаласында болған. Айта кету керек, наурыздың бірінде Куньмей қаласының теміржол вокзалында дәл осындай шабуылдан 29 адам қаза тауып, 140-қа жуығы жараланған болатын. Ел ақпарат құралдарының хабарлауынша, соңғы қантөгіс бүгін таңертең болған және адамдардың өмірін қиған жанжал базар саудагерлер арасында ашықса керек.